Астрахан маңшылақ су тартқыш арқылы Атырау мен Маңғыстау облыстарына су жеткізуді ұлғайту мақсатында CCC-5 жобасы аяқталуға жақын. Аталған жоба су көлемін тәулігіне 94 мың текше метрден 110 мың шаршы метрге дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Жаңа жоба қайта жөндеуден кейін су көлемін ұлғайтумен қатар одан ары аймақтардағы коммуналдық жүйелер арқылы тұтынушыларға су жеткізуді қамтамасыз етеді. Айта кетейік, қазір Жылой ауданында ауыз су мәселесі күрделі, оны шешу жұмыстары жүргізілуде. Қыстың мезгілінде сол Құсар қаласына жаңа 5500 куб жеткілікті болып отыр. Ешқандай мәселе туғызбай. Жаздың мезгілінде ол көлемі ұлғайып отыр. Неге десеңіз, жазғы уақытта ауыз суға тек қана ауыз суға пайдаланбай, ол басқа техникалық мақсаттарға да пайдаланған. Ол пайдаланылуда енді ол сулар. Сондықтан оның көлемі ұлғайып, жетіспеушіліктер пайда болып отыр, жаңа судан жетіспеушіліктер.